Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Бұл үшінші мегаполис бағдарламасы. Жалпы оңтүстік өңірі қолөнер шеберлерінің орталығы, яғни отаны десе де болады. Бүгін облыстық көркем сурет галереясында сол қолөнер шеберлерінің қолынан туған көркем дүниелердің көрмесі өтпек. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Облыстық көркем сурет галереясы ашылғалы бері қала тұрғындары мен қонақтарына тың дүниелер жасап көрсетуден жалыққан емес. Суретшілердің байқауы қолөнер шеберлерінің көрме жәрмеңкесі болсын, бәрі де осы орталықта өтеді. Бүгінгі көрмеде сол жұмыстардың жалғасы іспетті. Көркем сурет мұражайына қолөнер бұйымдарын тамашалауға келдік. Осы жерден біз көптеген қолөнер бұйымдарын көре аламыз, яғни киізден, гобеленнен, жүннен тоқылған киімдер. Өзімнің де мамандығыма осы көрмелер өте қажетті болып табылады, өз мамандығыма да жақын болып келедім. Осында көрмелерге өте жиі қатысып тұрамын, маған өте ұнайды. Өзім жаныма жақын деп айта аламын. Қолөнер шеберлерінің бұл жолы көрмеге қойған бұйымдары ерекше болды. Тіпті бұрын-соңды елдің назарына ұсынылмаған тың туындыларды келушілер осы жерден тамашалауға мүмкіндік алды. Тоқыма кілемшелер, сүйектен жасалған заттар, былғары теріден жасалған бұйымдардың барлығы көрген кезде көздің жауын алар көркем әрі сапалы. Өзінің дизайнмен істеген нәрсе қазіргі заманға сәйкес. Бұны қандай жерде болса да алып жүруге болады. Машинаның ішінде орыс ұлтында походный дейді ғой, өзімен бірге алып жүреді. Барлық пиялалардың бәрін, бізде 7 пиала бар. Барлық пиялалардың бәрін өзі ашылып қалды. Сапар шеккенге өте ыңғайлы. Жол жүргенде алып жүретін бұл торсықты жасау үшін Әшірбек шебер 5 ай уақытын жұмсапты. Торсықты жасауға ағаш, былғары, әшекей тастар, сүйек және күміс пайдаланған. Сондықтан болар, бір көрген адам қызықпай өтуі мүмкін емес. Көрме аясында осы көрмеге қатысушылар арасында спорттық ойындардан да жарыстар ұйымдастырылды. 1, 2, 3. Қол күрестен бөлек кіртасын көтеруден де сайыс өтті. Бұл сайысқа тек қолөнер шеберлері ғана емес, көрмені тамашалауға келген көрермендер де қатысуға ықылас танытты. Спорттық ойындардың соңғысы арқан тартысқа қолөнершілер бір команда, көркем сурет галереясының ұжымы бір команда жасақтап күш сынасты. Ұйымдастырушыларға үлкен рахмет айтқым келеді. Осындай түрлі-түрлі қолөнер бұйымдарын жасап бізге көрсетіп отырған. Яғни өзімнің дипломдық жұмысыма да осы жерден көріп өзім ой түйе аламын. Көптеген ақпараттарды біле аламын, өзіме қажетті жағдайларды. Және өзім білгендерімді де көріп кете аламын, өзім дұрыс жасап жатқан заттарымның. Және өзімнің қателіктерімді көре аламын. Осындай көрмелерге өте жиі қатысып тұрамын, естіген сайын келіп тұрамын. Осы көркем сурет мұражайы өте керемет ұйымдастырылған, яғни бұл жерде жас талантты жастардың барлығын осы жерде тәлім тәрбие алуға шақырамын. Облыстық көркем сурет галереясында өткен қолөнер шеберлерінің көрмесі өте жоғары дәрежеде өтті. Мұны біз емес, көрмені тамашалауға келген көпшілік айтты. Лайым шеберлеріміздің қолынан елге керекті тың туындылар шыға берсін деп тілейміз. Шымкент қаласында бұдан бөлек тағы да бір өнегелі жиын шымылдығын түрді. Облыстық орыс драма театрында Шымкент қаласы білім бөліміне қарасты мектептен тыс мекемелер мен қала мектептерінің оқушылары арасында өнер фестивалі өтті.
Жүлдалы, спортта қыздың ұлы. Ойна бұран, желбіреді көп туым. Көбейіп чемпиондар елімізде. Шарықтап әнім, асфақтап шықты өнім. Ұрпағымыз қазақтың кемер жерді. Азиядан жүлдесіз оралмадық. Таңғын сақтап палуандық шеберлердім. Лондон, Рио төрінен орын алдық. Рио-де-Жанейро, Словакия, Түркиядағы Измир, Жапониядағы Токио, Индиядағы Байдур, Венгриядағы Будапешт, Анапа, Ташкент, Бішкек, Алматы қалаларын, Набережный, Черный, Ресей Федерациясын бағындырып келген Лига, Финор, әлем чемпионаттарының жеңімпаздары, әлем чемпиондары көңіл қуантып кетке қуат береді. Мектеп оқушылары арасындағы биылғы өнер фестивалінің тақырыбы «Білімдел мәңгілік ел» деп аталды. Фестиваль 4 бөлімнен тұрды. Бірінші бөлімде театрдың алдына көркем сурет мектебі оқушыларының қолданбалы қол өнері мен бейнелеу өнерінен көрме қойылды. Екінші бөлімде фойеде оқушылар өз туындыларынан сән өнерін көрсетті. Үшінші бөлім мәңгілік ел ұландары салтанатты шерумен жалғасса, төртінші бөлім патриоттық әндер байқауына ұласты. Оқушылардың өнер фестиваліне қалалық білім бөлімінің басшысы Жәнәт Тәжиева ханым бастаған ұстаздар қауымы, зиялы қауым өкілдері қатысты. Дәл осында залда біздің осы балаларды дайындаған ұстаздар, оларға уақыттарын бөліп келген ата-аналар, балалар тәрбиелеуге осында отыр. Айналайын балалар, сіздердің алған осы әрбір тәлім тәрбиелеріңіз, өнерлеріңіз ертеңгі елімізді биікке қалайтын, өзінің өнерімен, біліммен алға қарай жетелейтін зор сүйіспеншіліктеріңіз деп білемін. Сіздердің өнерлеріңіз биіктен шарықтай берсін. Еліміздің абыройы, айбыны күшейіп, әр уақытта елімізді осындай жарқыратып, биік белестен көрінетін азаматтар болып өсе беріңіздер. Мен осы залды пайдалана отырып, осында мектептен тыс мекемелердің басшыларын шақырғым келеді. Қаншама ол кісілердің еңбегі. Рұқсат етесіздер ма? Мекеме басшылары, мектептеріңіз, мекеменің директорларыңыз, сіздерді ортаға қол соғып шақырамыз. Фестиваль барысында сахналық қойылымдарда қазақ халқының ұлы тұлғалары Әл-Фараби, Ыбырай, Шоқан, Абай сынды тұлғалар сомдалды. Сонымен қатар Экспо 2017 көрмесі жайлы да үлкен қойылым көрсетілді. Өздеріңіз білесіздер, жыл сайын бұл өнер фестивалі өз жалғасын тауып келе жатыр. Әрине, бір жылдағы біздің мектепте тыс уақыттағы балдардың айланысатын үйірмелері, жұмыстары. Қалалық білім бөлімінің біраз мамандары келіп сұрап жатыр. Былтырғы қандай, биылғы қандай дейді. Мен айтам, жыл сайын біз өркендеу үстінде екенімізді жасырмаймыз. Өздеріңізден көп болдыңыздар, аз болса да саз, назды, классикалық түрде өтті. Былтырғы өнер фестивалімен салыстырған кезде биылғысы өте жоғары деңгейде өтті дейді мамандар. Оқушылардың да бұл фестивальге үлкен дайындықпен келгендері көрініп ақтырды. Мұқағали Мақатаевтың «Жырлайды жүрегі» атты қалалық байқауы биылғы жылы 13 мәрте дәстүрлі түрде қала мектебі оқушылары арасында ұйымдастырылып келеді. Ол байқаудың негізгі мақсаты әрбір жас өскіннің бойында поэзияға деген шексіз сүйіспеншілігін арттыру, жас таланттардың көзін ашу, олардың өмірге деген көз қарасын қалыптастыру және де ақынның керемет шынайылығын әрбір ұрпақтың бойына терең сіңіріп, сол арқылы олардың өмірге деген көзқарасын қалыптастыру болып табылады. Ел ертеңі жастар, яғни жастарымыздың өнерлі һәм білімді болуы бұл еліміздің болашағына үлкен әсер ететін айқын. Осындайда қазақтың бір туар ақыны Мағжан Жұмабаев атамыздың
арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты мен жастарға сенемін деген өлең жолдары еске түседі. Біз де жастарға сенеміз. Бұл Ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис.